Саламатсыздар құрметті оқушылар. 4-10 есеп 8-ші сынып геометрия. Центрінің координаталары 2 де минус нүктесінде болатын және координаталар минус 2 де 1 нүктесі арқылы өтетін шеңбердің радиусын табыңдар. Шеңбердің центрін белгілейік. Центрі осы жерде болсын деп ойлайық. O нүктесі. Координатасы 2 де минус 3. Және радиус сызайық. Мына жерде бізде B нүктесі болсын. Координаталары бізде минус 2 де 1 болсын. Енді OB нүктесінің ара қашықтығын тапсақ, бізде радиусты табады, өйткені OB бізде радиусқа тең. Жазайық OB тең болады. Тур астында B нүктесінің сәйкес координаталарын Y нүктелерінің координаталарын азайту керек. Жақсы. Минус 2-ден 2-ні азайтамыз. Минус 2, минус 2-нің квадраты. Плюс 1-ден минус 3-ті азайтып жазамыз. 1 минус минус 3. Үстің квадраты. Минус 2-ге минус 2-ні қоссақ, минус 4 болады. Минус 4-тің квадраты. Математикада азайтуда қосу деп айтыла береді. 1-ден минус 3-ті азайтсақ, мына 2 минус плюсті береді. 1-ге 3-ті қоссақ, 4-тің квадраты. Минус 4-тің квадраты 16-ға тең. 4-тің квадраты 16-ға тең. 16 16'ını bassa 32. Және біз 32'ні 16 көбейту 2 деп жазсақ болады. 16'dan арифметикалық тұралайық. 4 шығады. 4'ің квадраты 16'ға тең. 4 тұрасында 2. Сонымен бізде берілген шеңбердің радиусы 4 тұрасында 2 тең болды. Жауабын жазайық. Тұрасты 2. Тыңдағандарыңызға рахмет. Осындай есептерді өздеріңіз шығара аласыздар деп сенеміз. Сау болыңыздар.